Алматыда жыл басынан бері 700-ден астам адам өз кәсібін ашу үшін 555 мың тенге көлемінде грант алған. Оған бюджеттен 392 миллион тенге қарастырылды. Ал жұмыспен қамту орталығына 36 мыңнан аса адам жүгініпті. Бүгін бұл туралы қалалық әлеуметтік әл-ауқат басқарма басшысының орынбасары Данияр Әлкебайұлы онлайн брифингте айтты. Оның сөзінше грантқа ие болғандар бастау бизнес курсын оқыған. Олар қазір жаңа бизнес идеяларын жүзеге асырып жатыр. Бүгінгі таңда 706 адам Алматы қаласы бойынша биыл грант алған. Олар өз тіршіліктерін ашып жатыр, тірліктерін жасап жатыр, қызметтерін жасап жатыр. 555 мыңға дейінгі суммаға құрайды, 200 МРП, 555 мың. Қазіргі таңда грант бар, оқып, егер грант алам деушілер болса, жұмыспен қамту орталығына хабарласса болады. Сондай-ақ жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы аясында 104 миллиард теңгеге 216 инфрақұрылымдық жоба жүзеге асады. Ал бастысы құрылыс барысында жұмыссыз жастарға басымдық беріледі. Бағдарлама аясында 26 мың жаңа жұмыс орны құрылады. Қазіргі таңда Алматыда 22 мыңнан астам адам жұмыспен қамтылды. Оның ішінде 17 мың адам тұрақты жұмысқа орналасса, 5 мың тұрғын уақытша жұмысқа кірді.